қатар жүзген теңіздегі. Көңілім алып ұшып сені іздеді. Біле алмай отырмын ау бәрі бірде. Жүрегім, жүрегіңмен, жүрегім, жүрегіңмен егізбеді. Жүрегім, жүрегіңмен, жүрегім, жүрегіңмен егізбеді. Поэзия, менімен егізбедің, сезесің бе мен сені неге іздедім? Алабұртқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Поэзия, менімен егізбедің. Қадірлі көрермен, біздің арнада өмір өлең хабары. Бүгінгі шығарылымда біз ақын Арман Шеризаттың өлеңдерін арқау ететін боламыз. Армысыздар. Шеризат Арман Манарбекұлы 1992 жылы 4 наурызда Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Медеу ауылында дүниеге келген. Семей қаласының Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетінің түлегі, педагогика ғылымдарының магистрі, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері, Тәңірқұт, Күмісшық жыр кітаптарының авторы. Неге күле береді жын бақысқан, жанау сірә ақылы мүлдауысқан? Күйге түскен неліктен аянышты, ей дүние, не ұқтың бұл дауыстан? Неге күле береді сыры жымбақ, әлде тағдыр кеткен бе мұңын ұрлап? Ақылынан адасқан алтын айдың арқалаған азабын кім ұғынбақ? Жырлатардай көктегі көркі құсты ешкім бірақ білмейді дертін ішкі. Айналдырған адамдар мазағына мағынасыз күлкі бұл қорқынышты. Кеше ғана қыз еді албыраған, қандай сынақ әкелді тағдыр оған. Естелігін өткеннің естігенде ел жүрейді жүрегім қан жылаған. Жолығандай бұралаң, басып өткен, аяқталды неліктен қасіретпен. Ойда жоқта кез қылып бір жігітке, 16-ның көктемі ғашық еткен. Ғашық еткен, айырып ақыл естен, сұлу еді өмірдің басын еткен. Еліктірген еліктей сұлу қыздың, ерке самал тарайтын шашын еппен. Тән тететін өзіне қылығы бал, тазалығы тұманың тұнығы дәл. Жігіт біткен бір көріп ғашық болып, жүрек біткен жырлайтын құнығы бал. Тек бірақ жан жүрегін діреткізген, тек бір жігіт көңілге өлеккізген. Екі жүрек бір-бірін тауып солай, жазын, қысын, көктемін бір өткізген, бір өткізген. Күндерін, апталарын, былғамастан кіршіксіз әппәғарын сездімекен әлдолар ең алғашқы махаббаттың мәңгесте сақталарын. Арман, жаңа сен үзінді оқыған Алтынай атты балладада менің ойымша бір үлкен жанның жоғалтуы, үлкен бір әттеген айлар мен мұндалап тұрған, астарында бір ауыр мұң бар оқиғалы өлең құсап көрінді. Меніңше бұл өлең өмірге кездейсоқ келген жоқ, және айтары бар секілді өлең баяндап берсем. Бұл балладаның басты кейіпкері Алтынай деген қыз. Алғашқы махаббаттың дертінен, салмағынан, салдарынан тіпті есінен адасып, күле беретін бір күйге түседі де, жынданып кетеді ғой енді. Махаббат деген енді мәңгілік тақырып, бірақ ол
үнемі сәтті аяқтала бермейді ғой. Сол оқиға менің жаныма қатты әсер етіп, кейін осындай бір баллада болып өмірге келді. Бұл балладаны оқыған кезде де өзім сол бір оқиғаны қайтадан бір көз алдымнан өткізгендей, жүрегімнен өткізгендей боламын. Бұл енді менің таныс досымның басынан өткен жағдай. Соншалықты маған қатты әсер етті. Өз басымнан өткендей соның әсерінен туған дүние деуге болады. Яғни жауапсыз махаббаттың салдарынан ақыл-есінен адасып кеткен Алтынай деген қыздың бір ауыр тағдыры жатыр, иә, бұл өлеңде. Менің ойымша, бұл жауапсыз махаббат, осындай жанның дерт құшуы деген дүниелер көп деген осы жастарға, осы қыздардың басынан өткен секілді ғой, бір тән ғой. Әрине, енді жастық кезде адамның енді оның үстіне алғашқы махаббат деген тіпті бір қатты әсер етеді ғой, адамның жүрегіне, жанына және мәңгілік есінде қалатын сондай сезім ғой. Сондықтан бұл оқиғаның да әсері сонысымен ғашықтық адамдарға, әсіресе сол ғашықтық күй кешкен жандарға сондай бір әсері бар ғой деп ойлаймын. Әрине, Арман, әрбір өлеңнің өмірге келуі бір тарих дейтін болсақ, бұл өлеңнің қысқаша баяны сол махаббаттың зардабына ұшыраған екі жастың бір әттеген айлы тағдыры екен. Дегенмен әрбір өлеңнің осындай оқырманға ой салғаны, тағдырына әсер еткені ол көбірек әрине мазмұнға жетелейді. Сондықтан да бұл өлеңнің тарихына бір ойлай түсіп үлгердім. Қап қара түн қазанында қайнатқан, көкжиекке қалқып шықты қаймақтан. Тағы ояндым күндіз атып салуға, ұясынан ерте шығып жай батқан. Ұйқыменен ғұмыр дұрлап, ұры түн, тіршіліктің сездірмей тұр тынысын. Өмір сүргім келген еді өкінбей, өмір сүргім келген еді жыр үшін. Уақыттың да сыры жұмбақ тылсымдай, сәттерімді жұтып жатыр шым-шымдай. Бал-бал тасқа кетер деймін айналып, қалар болса жүрегім бір бұлқынбай. Я, Арман Шеризаттың өлеңдерінде өмірдің өзіндей ойлылық бар. Қазақтың дәл өзіндей қарапайым кескінімен, қазақтың дәл өзіндей қасиетті қоңыр мұңды тербеген әр өлеңі оқырманын терең ойға жетелейтіндей. Бүгінгі қызылды-жасылды өмірден жырақ, өзін көрсетуге ұмтылмайтын ақынның ұстынында жанның тұнықтығы мен мұндалайды. Қауыз жарған гүл секілді таңдалғаш, қалың ұйқы көтеруде қардан бас. Жер ананың соғып жатты кеудесін, қыз қайыңның кірпігінен тамған жас. Дала мынау жарасым ғой жан ұғыс, әр біршікте жатыр көктем жарыбыш. Қайталанбас өмір жыры секілді қайта оралған құспен жеткен сағыныш. Көктем күткен көңіліме гүл бітіп, жарқ етсе күн мөлт етеді түнгі шық. Хош аңқыған қиялымның ішінде ақ көбелек балалығым жүр түшіп. Балалық ай қол бұлғаған бөктерден, өмір өзі бастау алған көктемнен. Әр адамның ішінде асқақ көктем бар, сағыныштан күзге айналып кеткенмен. Ару көктем, бақытыңа бөле бір, кеудемші күмбірлейді көне жыр. Қара жердің жарып шыққан құрсағын, мен көктемнің ақынымын, ей өмір. Арман, бұл бізде шынайы айдары. Бұл айдардың ерекшелігі сол. Мен саған қысқа нұсқа нақты сауалдар жолдау арқылы сенің шынайы өмірдегі кескін келбетіңді, ұстаным қағидаңды бір көрерменге айқындай түсетін кезең. Ендеше өзіңе жолданатын алғашқы сауал. Өлеңдегі муза бейнесі сен үшін кім? Өлеңдегі муза енді мен үшін ғашықтық махаббат деуге болады. Алғашқы өлең жазуға да түрткі болған, жалпы осы поэзияға келген сол бір сезім. Муза
сол махаббат деп айтсам болады. Өзіңді сол махаббатта жол болғандардың қатарынан санайсың ба? Қазақтың сөз түсінетін, өлеңге ғашық, өлеңді өмір деп түсіне алатын, ақынның жанын ұға алатын жанға ғашық болдым. Ақын аңғал деген пайым бар, онымен қаншалықты келісесің? Бұл енді шынында да ақындарға тән бір тазалықтан туатын дүние болса керек аңғалдық деген. Өйткені көңілің сәбидей таза болмаса, жалпы шығармашылыққа деген үлкен бір адалдық болмаса, адам қолына қалам алып өлең жазбайды деп ойлаймын. Сондықтан ол пайыммен келісемін. Өмірде неден қорқасың, Арман? Өмірде қорқатын дүние ең бірінші уақыт. Ең қымбат дүниең де сол, ең құнды байлығың да сол уақытың, жастық кезеңің, сол ізденіс кезеңің, шығармашылыққа арнайтын кезеңіңді осы өткізіп алмасам екен деп қорқасың. Тәңірмен қаншалықты жиі тілдесесің? Тәңірмен тілдесу, жалпы қалам ұстаған сәтіңде, оңаша қалған сәтіңде, жалғыздығыңда іштей өзіңмен өзің күбірлесіп отыратын түндер болады ғой. Соның барлығы мен ойлаймын, Тәңірмен ақынның тілдесу шығар деп. Байлықты әр адам әрқилы түсінеді ғой. Өзіңді баймын деп есептейсің бе? Баймын деп есептеймін, өйткені шығармашылығың ешкімге бермейтін, ешкімге бөліспейтін бір әлемің болады ішіңде. Жалпы әрбір қаламгердің ішінде бір-бір әлем жатады ғой. Сондықтан сондай рухани кеңістігі бар, әлемі бар адамдардың барлығы бай деп есептеймін. Адамдарда сен кешіре алмайтын дүние ол не? Кешіре алмайтын дүние жоқ сияқты меніңше. Енді аз кем уақыт адамның ішінде бір реніш болып жүруі мүмкін, белгілі бір жағдайға байланысты, түсінбестікке байланысты. Ал енді жалпы мен осы нәрсесін кешіре алмаймын деген бір қасиеттер жоқ екен. Енді адам баласының бірыңғай қара жағын болмаса көлеңкелі тұсын айта беруге болмайды ғой. Кез келген адамның бір сәулелі сәті болады, жақсы бір қылығы, мінезі болады. Мен соған сүйеп көбіне барлығын ақтап алғым келіп тұрады іштей. Жақсы, Арман, жалпы өмірде адамдарға адвокат болып ғұмыр кешу сізбенен бізге ұнайтын дүние. Ұғына білгенге соның өзі бір бақыт қой. Қадірлі көрермен, бұл шынайы айдар болатын. Дәл осы айдарда біз ақын Арман Шеризаттың өмірлік ұстаным қағидасын шын мәнінде сіздерге айқын ете түстік деген ойдамыз. Өмірдің әр мезетінде шынайы болуға ұмтылайық, шынайылықты жоғалтпағанымыз үшін. Ешбір адам байқамаған, сезбеген, жанымды оқып қоясың-ау көзбенен, мұнша қымбат болар меді үнсіздік, мұнша аяулы болар меді сөз деген. Бағаламай жүрміз неге сол бақты, о үнсіздік, сені сүйем толғақты. Бәршінде жұдырықтай жүректің, біз айтатын ештеңе де қалмапты, тіпті нәзік қағысы мен кірпіктің, үрейімді қабақтағы үркіттің, сөздің қанша қажеті бар ғаламға, тілі сөйлеп тұрған кезде түйсіктің. Таңға жайып тіршілікті таң нұрын, тілсіз жырлап шексіз сүйем барлығын, түпсіз терең жанарыңның ішінен менің үнсіз оқылады тағдырым. Бүгінде ақын Арман Шеризат не жазып жүр? Қырандар ұшатын биік бар, қарғалар ұшады төменде, таңдайда шөл жүректе күйік бар, айтпесе нем бар өлеңде деп. Ақын Тұрсын Жұмаш жырлағандай, жанымызды тербеген, жүрегімізді қозғаған дүниелерді жазып жүрген жайымыз бар. Өкінішке орай ма, әлде бүгінгі заман талабы ма, бүгінгі ақындар тек шығармашылық тұрғыдан ғана қарым қабілетті емес, сондай ақ олар өзінің өлеңін жарнамалауға, насихаттауға, керек десең тіпті өзінің шығармашылық дүниесін сатуға, баспалармен жұмыс істеуге, мейлінше қабілетті болуға тиісті болып барады. Яғни ақынның бір өзі бір шағын әдеби агенттіктің
жұмысын рөлін атқаруға да бүгінгі таңда мүдделі. Айткенмен, дәл сондай өмірдің темпі не дейік, әлгінде өзін-өзі сатуға, бүгінгі нарыққа бейімделуге барлық ақындар бірдей қабілетті емес. Мүлдем саяқ жүретін, мүлдем өзін көрсете алмайтын, жарнамай алмайтын ақындарымыз да жоқ емес. Осы тұрғыда бұл мәселелер сені қаншалықты ойландырады, әлде өзіңді сондай ақындардың ішінен қай топқа жатқызасың? Әрине, енді сіз айтқандай, оның барлығы да бірдей оған қабілетті бола бермейді. Оның ішінде жаңағыдай тек қана шығармашылығына айналысып жүретін, мен сол қатарда шығармын деп ойлаймын. Жүреміз. Ал мен ойлаймын, негізінен жаңағы баспалар, мысалы, ақындардың кітабын шығарып жатқан, жақсы ақындардың іздеп тауып алып шығарып жатса, қандай құбағып болады мысалы. Соларды насихаттап, кейін ол кітабын әдемілеп шығарып, өндіріске ары қарай халыққа насихаттауға, оқылуға, тартуға көптеген мүмкіндіктер бар ғой, сол дүниелерді пайдаланып. Мысалы, шетелдерде белгілі қаламгерлердің шығармаларын барып, арнайы іздеп барып, онымен келісім шарт жасасып, мысалы, насихаттау жолында үлкен жұмыстар жүреді ғой. Енді олардың баспалардың мүмкіндігі де көп, мысалы, дүкендері бар, олар барлық дүкенмен байланыста, өйткені ол өнімі болғаннан кейін өзінің шығарған ары қарай халыққа жеткізуге асығады. Сондықтан сол тетіктер жақсы жұмыс істесе, қаламгерге де үлкен жол ашылады ғой деп ойлаймын. Өзің енді ұлы Абайдың елінсің. Өлеңдеріңнің өн бойында осы философиялық сарын басым. Бұл тұрғыдан келгенде Абайдың өмір бойы толық адам болуға ұмтылуы, жалпы өзінің оқырманын парасат пайым биігіне жетелеуі, мұның барлығы бір сонау біздің ойшылымыздың атқарып кеткен миссиясы секілді. Мен енді сәл сегініш жасаймын, мысалы, кішкентай күнімде қарауылда, Абай туған далада, Шыңғыстаудың бауырында, ең алғаш әке шешемнің қасында бір қолымды өмір тіршілік кешіп, далада мал бағып, сондай бір табиғатпен үндесіп, бір керемет балалық шақты өткердік. Сонда мысалы, қазір ойлаймын мен, атқа мініп, бір таудың басына шығып, кең жазық далаға, дархан дүниеге бір көз тастап, мына дүниенің кеңдігін сол кезде оңған шығармын деп ойлаймын бала кезімде. Сондай бір жайлауға, сондай бір далаға барып, көз тастамаған адам кеңдікті қалай ұғады екен деп ойлаймын да кейде, мысалы. Даланың дархандығын деші. Даланың дархандығын, оған кеңдікті, кеңістікті қалай түсіндіруге болады, егер мысалы балаңа сондай кеңістікті, табиғатты көрсетпесек. Сондықтан сондай кеңістікте өстік, сосын бір ерекшелігі анамның үйде отырып, жаңағы жазу-сызуды үйретіп, ең алғаш мен оқу-оқымай тұрып, анам айтып отырып қайталап Абайдың өлеңдерін жаттағам. Абайдың 10 өлеңін жаттап бірінші сыныпқа келгем. Абай оқулары деген байқауларға қатысып, кейін Абайдың бүкіл шығармашылығын жаттадым. 7-ші сынып оқып жүргенде. Енді Абайды жаттағаннан кейін адам өзі өлеңге ғашықтық, соның барлығы поэзияға адамды екен дейді ғой. Атам өлең жазды, әкем өлең жазады. Соның бәрі өлеңге деген бір махаббат менде түртіп, бір әдебиет сабағында шығармаға бір 2 шумақ өлең қосып алғаш. Медеу орта мектебінде ұстазымыз Гүлсім Әмренова деген алғашқы қазақ тілінен берген ұстазымыз, ой, сен ақын екенсің ғой деп, сен болашақта үлкен ақын боласың деп маған үлкен ақ батасын беріп, сөйтіп алғаш поэзияға деген қадам басталды. Әрине, ойлап қарасам қазір, сол Абайдың шығармашылығын жаттағанымның әсері мені үлкен бір ойшылдыққа қарай, философия, ой іздеу, кез келген дүниеден мағына іздеуге қарай бейімдеген екен. Сол әдет әлі күнге дейін сол жадымда. Жаңағы жүрсем де тұрсам да, кез келген дүниеден жаңағы ой іздеп, мағына іздеп, соның мәнін, сырына үңілуге бейімделіп тұрамын. Үнсіздікке жан бітіріп сезімдер, мен де құлып сала алмадым төзімге. Құшағыма сыйып кетіп құрлықтар тебіренбей жата алмады теңіздер. Тулап тамыр бойымдағы тасып қан келді тағы от құшағын ашып, таң күндей әлем тұрды алдымда күлімдеп, бізде екеуміз жаратқан сол бақыттан деп. Бір осы 2 шумақтан табиғаттың тылсымымен тілдескен һәм бір табиғаттың суретін айшықтай отырып, өзіңнің ішкі әлеміңнің суретін безбендеген бір қарымды көріп тұрмын. Енді жалпы кез келген ақын ол әуел бастан суреткер, бәлкім өзі біліп-білмей жатып-ақ суреткерлік қабілет бойында оянады екен. Бүкіл
дүниені біз табиғаттан аламыз ғой. Жалпы бүкіл табиғатқа ой көзімен үңілсең қаншама ой жатыр, мән мағына жатыр. Әр дүниесінде бір тылсым сыр бар. Сұлулық көзімен қарасаң қаншама сұлулық жатыр мысалы. Іңкәрлік көзімен қарасаң бір ғашықтық жатыр. Бүкіл дүниенің айналаңынан көп нәрсе алуға болады. Тек адам жаңағы соған бір үңіліп, соған бір зер салып, соған бір махаббат керек те. Мысалы, бізде бір қалыптасқан ұғымдар бар ғой. Прозада бір жеті сюжет бар әлем бойынша, сол қайталанып жатады деген. Мен кейде мысалы келісе бермеймін, өйткені қаламгерлер көп жағдайда мысалы қиялмен бір нәрсені жетілдіріп, дамытқысы келіп, оймен сюжет құрайтын шығар мысалы, иә. Жазушылар оймен сюжет жасағысы келетін шығар мысалы. Жасап та жатады. Оның нанымдысы бар, нанымсызы бар, адамға тартатыны бар, тартпайтыны бар. Ал бірақ қарасаңыз Құдайдың суреткерлігін қарасаңыз шексіз ғой. Қалай біз жеті сюжет деп айтамыз? Әр адамның тағдыры әртүрлі ғой. Тіпті ол тағдырдың бәрі жазылып жатыр ма? Мысалы, мен бір өлең жазған едім, тағдыры әр адамның бір кітап жазылмаған деп. Шынында да, мысалы, адамның құрған сюжетін адам табады. Адамның жасырған жұмбағын да адам табады. Өйткені ой жеткен нәрсеге екінші адамның да ой жетеді. Ал Құдайдың жасырған жұмбағына, Құдайдың жасаған дүниесіне, тағдырына ешкімнің ой жете алмайды. Өйткені ол бір тылсым, ол бір жеткізбейтін дүние. Өмір бойы сен одан жаңағы үңіліп зерттеумен, жорамалдаумен өтесің, қызығы сол. Негізі адамның есеп-қисабынан жаратқанның есебі мықты ғой қашанда, иә. Осыны және бір қайырлы шешімдер деп біздің кейде жолымыз болмаған сәттердің өзі біз үшін қайырлы екен. Уақыт өткеннен кейін ұғынып жатамыз ғой. Біз енді қазіргі таңда бәлкім өлең жазумен ғана шектеліп жүрген шығармыз. Қаламгерлік қуатты да бәлкім сол бағыттан көреміз. Ал енді ақындықтан бөлек жазушылық бағытта өзін қаламын қозғап көріп, повестер жазуға ұмтылып, тіпті роман жазуға да жүрексінбей барып жатқан айналамызда замандастарымыз жоқ емес. Және кейде солардың қалам қуатының едәуір жерге барып қалғанын байқап, сүйсініп жүресің. Ал өзіңнен осындай бір проза жанрына қалам тербеуге деген бейімділікті, болашақта бір жазушылыққа бет бұрамау деген бір ойдың ұшқынын байқайсың ба? Жалпы прозаны өте жақсы көремін. Бүгінгі өмірді мен мысалы прозадан көп іздеймін, қараймын. Мысалы Ерболат Әбікеннің оқимын шығармаларын. Өйткені бүгінгі өмірді біздің тіршілігімізді қоғамның жоқшылықты, қоғам адамдар арасындағы бір тартысты шынайы беруімен қызықта. Өмірді қазалпында жазу дейміз ғой, сондай бір ерекшелік бар. Асқар Алтайдың шығармаларын үнемі оқимын. Мысалы, Төлен Әбдіктің Қайырсыз жұмасын оқысын мысалы. Асқар Алтайдың Таганкасын оқысын. Мысалы, Әкім Таразидің Элиталық қоқыс деген, мен ойлаймын осы біздің рухани жұтаңдығымыздан қоғамда сондай жаңағы жемқорлық болсын, алаяқтық болсын, өтірік айту болсын, сондай дүниелер көп көрініс табады. Ал прозалық шығармалардан мен мысалы өзіңіз жасадыңыз тағдырлы туынды деп, Әбіш Кекілбаевтың мысалы Шыңырау қандай, құмдағы адамдардың өмірі, жалғыз құдыққа үңілген тіршілік, бүкіл су жаңағы бір тамшы су. Соны жаңағы малға да жанға да тіршілікке су керек, соны іздеп жаңағы бәленбай метр тереңдікке дейінгі жалғыз сәуле қалғанша адамның еңсептің құдық қазуы, оны ана жазушының берус. Мысалы шағын ғана повест қандай классикалық туынды мысалы. Міне осыны оқып мен мысалы бір құмдаладың психологиясын, құмдағы адамдардың өмірін қызығып оқимын. Алтайды сағынсам мысалы Орал ханды романтизмге толы сондай бір жаңағы Қали ханды, Әлібек Асқаровты сондай бір ғажап сөйтіп саяхаттап жүремін мен. Прозалық шығармаға үлкен махаббатым бар, жаңа айттым. Болашақта жазуым мүмкін деп ойлаймын. Олай болса, Арман, өзіңмен осы риясыз айдарында сұхбаттаса отырып, бойыңдағы бір үлкен ойдың сарынын, ішкі бір тебіреністерді байқадым. Бұл әрине қуантады. Жалпы жанның тұнықтығын осылай сақтай біліп жүрген әрбір қаламгердің ертеңі еңселі деп сенемін. Ендеше жазарың таусылмасын деген тілек жүректің қашанда төрінде. Шар құрып сермесе де көкке құлаш, ажалдан құтылмайды ноқталы бас. Бүркімен бұлт сапырған талайлардың өмірден өкінішпен өткені рас деп
ақынымыз Несіпбек айтулы жырласа, көрсетпейтін шындықтың жартысында шымылдық бар қоғамның әр тұсында. Шырпыр болып шырылдап жүреді ақын шындық пен өтіріктің тартысында, деп ақын ағамыз Түлеген Жанғалиев жырлайды. Ендіше ақынның жүгі, ақынның жыры қай заманда да, қай қоғамда да шындықты айту, жүрегіндегі, сезіміндегі мөлдір дүниені халыққа жеткізу деп білемін. Шынның жүзін көрсететін Құдайға жүрек деген кеудеңдегі бір айна. Пенделіктің сыпырады ол пердесін, күнің үшін тапсаңдағы мың айла. Қалтқысыз ол көрсетеді барлығын, алдындайдай жүзі жарық арлының. Абайсызда алсаң сызат сүріп, тас түнекке айналады тағдырың. Кеудеңдегі шын құдірет болғасын, оны қайтып жуалмайды көз жасың. Өкінерің, өртенерің белгілі көкірегің шеменшерге толғасын. Жоқ жүректен аяулысы тірінің, Құдай ғана ашады оның құлыбын. Бір жүректің құпиясын тануға кейде бүкіл жетпейді екен ғұмырың. Қадірлі көрермен, дәл осылай деп жырлаған талантты ақын Арман Шеризаттың жырлары бүгінгі өмір өлең хабарына арқау болды. Осынау ойлы да сырлы әлемде келесі де жүздескенше.